5 жылдан артық ел басқаруға болмайды, 5 күннен артық жұмыс істеуге болмайды, 5 сағаттан артық жұмыс істеуге болмайды, ипотеканың бағасын 5%-дан артық көтеруге болмайды, штрафтың бағасын 5000 теңгеден артық көтеруге болмайды деген заңдарды шығармайсыңдар ма? Не, анау 5 минуттан артық машинаны қыздыруға болмайды деген, күлейін ба, жылайын ба? Мазақ болдыңдар ғой. Мына отырып алып депутаттар, министрлер, мына отырған ана жоғарыда дөкейлер. Мына сайлаудың кезінде мына депутаттарға айтамын: «Айналайын халқым, мен сендермен біргемін», – деп шығасыңдар ғой сайлаудың кезінде дауыстарын сұрап халықтың. Осы заңды сонда қолдадыңдар ма? Мына депутаттарға айтамын, қоя берсең, оның жоғарысындағы министр, оның үстіндегілер қоя берші, ми жоқ оларда. Жоқ, сіздерді айтамын да, халық сіздерге үміт артып дауыс берді ғой, осы заңды қолдадыңдар ма? Күлкілі ғой мына, 5 минуттан артық машинаны қыздыруға болмайды. Тағы қандай ысырап түрлерін ойластырып жатырсыздар, сонымен бөлісе кетсеңіздер.